Алматыда өткен Ұлы Дала ойындары фестивалінде 700-ден аса қатысушы бақ сынады. Дүбірлі дода 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны аясында ұйымдастырылған. Іс-шараға келгендер қазақ күресі, көкпар, аударыспақ, теңгелу, бәйге сынды ұлттық спорттың 12 түрінен өзара кім мықтыны анықтады. Ал Қазақстанда тұңғыш рет түйенің үстінде жан батқан Аружан Амангелдіқызы бұл жолда еш мүдірмей көпшілікке өз өнерін паш етті. Нысанаға жебен дәл тигізген ол, бұған дейінде аталмыш спорт түрінен жоғары ұпайға ие болып, Гиннестің рекордтар кітабына енген. Бұйырса, көшпенділер ойына дайындалып жатырмыз. Осы Ұлы Дала ойындарына да үлкен дайындықпен келдік. Жалпы бүгінгі көрініс ойдан шықты. Қазақтың ұлттық ойындарын жеткілікті түрде дәріптедік деген ойдамыз. Қала тұрғындары мен қонақтар жас өрендердің күресіне, мықтылардың семсер көтеріскен өнеріне куә болып, біліктілердің қол күресін және аламан бәйгені тамашалады. Атап айтса, құнан бәйгеге 33, аламан бәйгеге 63 тұлпар қатысқан, ал екі жарыстың жүлде қоры 5 миллион теңгеге жуықтапты. Бұдан бөлек жиналған жұрт зергерлік өнердің хас шеберлері ұйымдастырған бұйымдар көрмесіне көз тастап, олардың жасалу жолына да назар салды. Это проводится в преддверии игр кочевников. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойын аясында ұйымдастырылып отырған бұл фестивальдің мақсаты ұлттық спортты дәріптеу. Іс-шараға 2000-нан аса адам келеді деп жоспарланған. Ал басты міндетіміз қаламызда ұлттық спортпен айналысатындардың бар екенін көрсету және оларды қолдау.